Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін мен сіздердің назарларыңызға тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 кітап, бір ел бір кітап акциясының шеңберінде таңдалынып алынған ұлттық әдебиетіміздегі ең үздік деген туындыны оқу және насихаттау мақсатында проза бөлімінен бірнеше кітаптарға тоқталып өтсем деймін. Алғашқы таныстыратын кітабым Тобық Жармағанбетовтың отамалы әңгімелер мен хикаяттар кітабы. Өмірден ерте өткен жазушының өз уақыты мен тұтас бір ұрпақтың ғұмырнамасын өзек еткен әңгіме хикаяттарында шынайы шындықпен нәрленген нәзік мұң, сәулелі романтика өлеңде егіз қатар өріліп отырады. Ішкі лирикалық иірімнің әсер қуаты жөнінен бұл жинаққа енген туындылардың қай-қайсысы да прозадағы поэзия іспетті. Сондықтан баршаңызға осы туындыны оқуға кеңес беремін. Келесі таныстыратын кітабым Сәуле Досжанның «Қасірет пен тағдыр» кітабы. Қарымды қаламгер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Сәуле Досжан оқырман қауымға шынайы прозасымен етене таныс. Жазушының қаламынан туған шығармалары кез келген жанға ой салады. Оның әрбір шығармасы адамдықтың алтын діңгегі, адамгершілік екенін насихаттайды. Оқырманға ұсынылып отырған «Қасірет пен тағдыр» романы да халқымыздың басына қайғы салған Семей полигоны мен одан зардап шеккен зардап пен зауал жайында. Полигон зардабын тартқан қасіретті ананың зарын, оған қарсы шыққан қайсар ананың өр рухын бейнелейді. Роман көркем әдеби тілмен жазылған әрі нақты деректерге құрылған. Ендігі таныстыратын кітабым Дәурен Қуаттың «Бөр соқпақ» әңгімелер жинағы. Жазушының бұл әңгімелер жинағына бұрынғы Әлқисса атты тұңғыш кітабына енген шығармаларымен қатар кейінгі жылдары жазылған жаңа туындылары да топтастырылған. Жинақтағы әңгімелердің тақырып аясы кең, айтар ойы астарлы. Шығармалардың көпшілігі туған жер тарихымен сабақтасады. Бабалардан қалған байырғы аңыз әфсаналардан тамыр тартатындары да баршылық. Қазіргі күннің өзекті де өткір мәселелерін жүк ететіндері де жеткілікті. Бірақ бәрі бір арнада тоқса, үндесе келе қазақтың кешегі кең болмысын сағынады, алға үмітпен көз жіберген бүгінгі толқулы күйін бейнелейді. Келешекте қай көкжиектен, қай биіктен көрінетініне алаңдайды. Қара сөзбен картина салап білетін жазушы қазақ тілінің бар шырайы мен шырайын шебер қолдана отырып, дала дидарын, замандас келбетін, өмір өрнегін көркем кестелейді. Кітап жалпы әдебиет сүйер қалың оқырман қауымға арналады. Жазушы Тұрысбек Сәукетаевтың соңғы уақытта заманымыздың соқталы кезеңдерін суреттейтін «Қилы тағдыр» атты романдар циклін жазып жүргені көзі қарақты оқушы қауымға жақсы таныс. «Желқайық» романы сол циклдің 3-ші кітабы, яки «Ай қараңғысы» Бұлағай романдарының жалғасы. «Желқайық» көп салалы, күрделі роман. Азаттық қарсаңындағы қазақ қоғамының әлеуметтік халы, рухани болмысы, психологиялық кең ауқымда көркемдік қуатпен барынша шынайы суреттелген. Әр желі өмір құбылыстарының түрлі аспектілерін кең қамтып, өзеннің тарам-тарам саласындай бір арнада тоғысып отырады. Кейіпкерлердің қым-қиғаш тағдыры арқылы автор өмірдің небір шытырман қалтарыстарына терең барлау жасап, бүгінгі қайшылыққа толы болмысымыздың шынайы бейнесін айшықтауға талпынған. Шығарманың тілі жүрдек, бояуы қанық, жазылу үлгісі автордың өзіне тән, дара машығын айқындайды. Белгілі әдебиет сыншысы Әбдіғұловтың сөзімен айтқанда, «Желқайық» жаңа қазақ романистикасының бөлек сападағы айқын, жақсы үлгісі. Сонымен «Бір ел бір кітап» акциясының негізгі мақсаты қазақ әдебиетін көпшілікке танымал ету, қоғамның кітап оқуға және Қазақстанның әдеби мұрасын зерттеуге деген қызығушылығын арттырып, өскелең ұрпақтың рухани дамуына ықпал ету. Назарларыңызға рахмет. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.